Алматылық оқушылар онлайн оқудан қарайып қалған жоқ па? Карантин қаладағы білім саласына қалай әсер етті? Мегаполистегі балабақша кезегі қалай шешіліп жатыр? Ассалому алейкум, ардақты әлеумет. Осы сұрақтар бүгін біздің бас назарымызда. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Алматы қаласы білім басқармасы басшысының орынбасары Айсұлу Ботаева. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдік. Қадірлі көрермендер, егер тақырып толғандырса, бізге студияға хабарласып, толғантқан сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Тікелей эфир телефоны 334-00-24 және WhatsApp нөмірімізге де сұрақ жолдаңыздар. Мессенджердің нөмірі 8777-046-33-33. Айсұлу Амангелдіқызы, енді сұхбатымызды бастасақ. Қазір қаладағы мектеп оқушыларының бір бөлігі қашықтан оқып жатыр. Енді осы онлайн оқу білімгерлерге қалай әсер етті? Сапа төмендеп кеткен жоқ па? Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Өмір, сұрақ қойғаныңызға рахмет. Алматы қаласында бүгінгі таңда 200 мектеп, мемлекеттік мектеп, 270 мыңнан астам оқушысы бар, 17 мыңнан астам оқушысы бар, 69 жекеменшік мектеп бар. Өздеріңіз білетінде, биыл эпидемиологиялық жағдайға байланысты 205 мектепте оқу жылы қашықтан оқу форматында басталды. Екі мектеп, Сұлусай және Көлсай ықшам ауданындағы екі мектеп қана, 194-197 мектептер оқу жылы оларда штаттық режимде, бала оқушы санының азыздығына байланысты штаттық режимде басталды. Енді 94% оқушылардың осы 94% қашықтан оқу форматында оқып жатыр. Ал қалған 15533 бала 1183 сыныпта, кезексіз сыныпта, штатты түрде кезексіз сыныпта білім алып жатыр. Бұл 150 мектепте, бұл жаңағы 207 мектептің 150 мектебінде 72% құратын мектепте сол кезексіз сыныптар бар. Енді сапа жайына келетін болсақ, сапа түскен жоқ, сапа сол қалпында түсті деп айтуға да болмайды. Бұл қашықтан оқу форматының бір пайдасы, оқушыларға беретін пайдасы. Енді бұл кезде оқушылардың өздігінен білім алу қабілеті өседі. Самостоятельность, да? Олар енді өздері ізденеді ғой. Оқу материалдарын мұғалімнің берген тапсырмасын ізденеді. Олардың енді ақпараттық мәдениеті жоғарылайды оқушылардың. Өйткені олар әртүрлі көздерден, интернет көзінен, әртүрлі источниктардан, интернет көзінен олар материалдарды іздейді, сабаққа дайындық. Яғни айтпақшы, что самое лучшее образование – это самообразование демекші, ең жақсы білім ол өздігінен алған білім. Бұл жағында айтып кету керек, осындай жақсы жағын айтып кетуге болады. Сонан кейін барып, ол балалардың жаңағы ақпараттық мәдениеті жоғарылайды деп айттық. Қазіргі таңда мұғалімдерге де сол ақпараттық, олардың да ақпараттық мәдениеті жоғарылап, олардың да мынау цифровизация заманында жаңағы техникалық құралдармен жұмыс істеу несі де өсіп жатыр да мұғалімдердің. Ата-аналар да қазір мұғалімдердің қызметін түсінетін болды. Олар өздері сол оқу үрдісіне қатысып, басында болып, оларда түсінішілікпен қарап жатқан жағдайларымыз бар. Енді сіз айтып отқан жаңағы іздену болсын, түрлі ақпарат көздерін қарап, ақтару, енді ол үлкен сынып оқушыларына тән шығар, енді кішкентай балалар, бастауыш сыныпқа дейінгілер мысалға, олардың біліміне әсер еткен жоқ па? Енді олар жоқ әсер еткен жоқ, әрине қиын, әрине қиын. Енді оны біз таңдап алған жоқпыз ғой енді. Эпидемиологиялық жағдайға байланысты заман солай болды, біздің таңдауымыз емес. Әрине біз мұғалімнен сұраса, біз айтар едік, барлық оқушыны мектепке апарып оқытқан дұрыс. Но енді таразы басында денсаулығы баланың өмір қауіпсіздігі тұрғандықтан, әрине дистанционды форматта оқытылып жатыр балалар.
Атанасы, атанасы жанағы жұмыс істейтін, атананың мүмкіндігі жоқ болса, бала тастайтын жері жоқ болса, әрине, ол сондай атаналарға арналған жанағы дежу, кезек шыныптар сол атаналарға арналған. Егер атаналарға айтатыным, егер атаналарда мүмкіндік болса, үйде отырған атана болса, онда әрине, баланың денсаулығы үшін, денсаулығын қауіпсіздігі үшін, өмірінің қауіпсіздігі үшін баланы үйде оқытқан дұрыс деп ойлаймын. Бұл заманда өтер. Бұл заманда өтер, жаңағы өзіміздің дәстүрлі форматта оқуға көшкенімізде, бұл немізді, тәжірбемізді сосын үйде оқытылатын балалар бар ғой, жеке оқытылатын. Соларды оқытуда кейін қолданастыр. Қолдануға болады. Иә, соларды, сосын ана балаларды әртүрлі сабақтардан себептермен қалып қойған балдарды қуып жету үшін оқу материалдарын, программаларын оқу үшін сол кейінде бұл қолдануға болады. Өмірде келешекте. Яғни бұрынғыдай мен сабақтан қалып қалдым деп әрмен қарай аттап кетуге болмайды бағдарламаны, иә? Иә. Жақсы, енді пандемия өзі көп саланы сандық форматқа ауыстыруға мәжбүрледі. Білім саласында айналып өткен жоқ. Енді қалалық әкімдік тарапынан енді осы жолда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Жаңағы техникамен қамтамасыз ету, интернетке қосу, қашықтан оқуды ұйымдастыру деген секілді жұмыстар қалай атқарылып жатыр? Иә. Біріншіден, Алматы қаласының білім басқармасы оқушыларды техникалық құралдармен 100% қамтыды. Ол үшін осы жергілікті бюджеттен, 33 мың техникалық құралдар алынды. И өкімет резервінен 38 мың 38591 техникалық құралдар алса, әр мектеп енді қазір жан басына шаққанда қаржыландыруға көшкен ғой. Егер әр мектептің өзінің экономиясында ақшасында бар мектептер компьютер құралдарды өздері алды. Біз деді 10 мыңға жуық техникалық құралдарды мектептің өздері сатып алды. Сонымен мектепте бар құралдар берілді 10 мыңға жуық. Сонымен осының бәрімен біз Алматы қаласының білім басқармасы оқушыларды техникалық құралдармен 100% қамтыды. Екіншіден, әрине, ол цифрландыру басқармасымен аудандағы әкімдермен бірлесе отырып, 169 жерде интернет төмен, интернет жоқ жерлерде сол мобильдік станциялар орнатты. Мысалы, Түрксіб ауданында жаңадан қосылған екі микрорайон бар. Нұршашқан, Қайрат, сол жерге Билайнның кәдімгі мобильді станциясы орнатылды. Сонан кейін жаңағы интернетке қажет, интернеті жоқ оқушыларға 30 мыңнан астам симка таратылды. Ішінде кәдімгі мегабайты бар, балдардың интернетке кіру мүмкіндігі бар, мегабайты бар, жаңағы симкалар тегін таратылды. Ол әрине жағдай төмен отбасыларынан шыққан балалар үшін. Үшіншіден, енді басқа регионда жоқ шығар, бізде Алматыда ғана өзіміздің алматылық сфера платформасы жұмыс жасайды, білім платформасы. Сонан кейін сол жағдайлар жасалды. Қазір оқушылар үйткені не үшін сфера платформасы қазақстандық, осы Алматы қаласының оқушылары пайдаланады, мұғалімдері пайдаланады, оған интернет кетпейді. Ол оқу порталында, білім порталында балалармен сабақ өтеді, да? Сабақ өтеді, бұлай қарым қатынас жасау үшін да, оқушыларменен бетпе-бет кездесу үшін. Сонан кейін барып, әртүрлі платформалар онлайн, қазақстандық, біздің отандық онлайн платформасы бар, білім платформасы, сонда сабақ жасайды. Сосын өте көп деген альтернативті де формалар көп. Мысалы, ОПИК, онда барлық кітаптарды қолдануға болады. Сонда жағдайлары жасалып жатыр. Сосын, әрине, Алматы қаласында осы қашықтықтан оқыту форматына көшкеннен кейін, біздің 100-ден астам ең керемет деген мұғалімдеріміз сабақ түсіріп жатыр, да? Сабақ түсіріп жатыр. Ол сабақты бүкіл жаңа Қазақстан көріп жатыр. Ел арна, Балапан теле арнасынан бастауыш сыныптарға арналған сабақтардың бәрін осы Алматы қаласының мұғалімдері түсіріп жатыр. Орысша, қазақша, жаңа 159 мектептің базасында бүгінгі таңда 1400 сабақ түсірілді. Ол сабақтың бәрін бүкіл Қазақстанның мұғалімдері, оқушылары қолданып жатыр. Мұғалімдер өздерін тележүргізуші ретінде де көрсетіп жатыр деген. Иә, ол да.
бар. Жақсы, қазір енді сұхбатымызды қысқаша ғана үзуге тура келіп тұр. Шағын ғана жарнамаға кезек береміз, содан кейін хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Қадірлі көрермендер, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін бізде қонақта Алматы қаласы білім басқармасы басшысының орынбасары Айсұлу Ботаева. Сұхбатымызды жалғастырсақ, мектептердің санитарлық талаптарды сақтауы қаншалықты бақыланады, және жалпы өзі қауіпсіздік қаншалықты ескерілген мектептерде? Қазіргі жағдайда ғой, кезекші сынып ашылған мектептерде ол бала келгеннен бастап, кеткенге дейін ол мектеп әкімшілігінің бақылауында болады. Өйткені әкімшілік өздері кезекшілікте таңертең балаларды қабылдап алады. Яғни бала келгеннен кейін ол әке-шешесі сыртта қалады ғой, баланы кіргізіп жібереді. Ол бала бірінші жаңағы ол мектепте барлық дезинфекциялау құралдар қоры жеткілікті. Ол бала мектепке кіргеннен кейін жаңағы мейірбике отырады, ол баланың термометрі мен температурасын өлшейді. Егер температурасы қалыпты болған жағдайда, ол баланың қолын жаңағы дезинфекциялау құралдарымен зарарсыздандырады. Сонан кейін барып, ары қарай оны мұғалімі ары қарай класына алып кетеді. Сабақ 40 минут, бір сыныпта 15 баладан артық отыруға болмайды. Сонан кейін әр оқушының өзі партасы жеке-жеке, ара қашықтығы 1,5 метр сақталған. Сосын егер бір мектепте бірнеше класс болса, олардың жаңағы үзіліске шығу уақыты әр уақытта. Өйткені олар әр сыныптың балдар бір-бірімен кездеспеу керек. Әр сабақ біткен сайын ол сыныпты кварцтеп отырады, желдетіп отырады. Мұғалім өзі сол сабақ беретін мұғалім желдетіп отырады. Барлық санитарлық талаптар қатан сақталады. Ол аптасына айына бір рет осы аудандық білім бөлімінің мамандарыменен, әр ауданда 8 ауданда аудандық білім бөлімдері бар, өрдегі бас мамандарымен қосылып, сол ауданның сес қызметкерлеріменен мониторинг топ құрып, олар тексеріске шығып тұрады. Қаншалықты жаңағы санитарлық талаптардың орындалып жатқан. Ол онсыз да күнделікті мектеп басшылығының бақылауында ғой, қатан бақылауында. Сонда да осындай мониторинг топтар айына бір рет шығып, сол кезекші сыныптар бар мектептерге шығып тұрады. Сонан кейін ол кезекші сыныптарға созылмалы ауру бар балдар жіберілмейді. Өйткені олар қауіпті топқа жатады ғой, олар жіберілмейді. Тек қана кезекші топқа бару үшін ата-ананың ғана немесе заңды өкілінің ғана өтініші болу қажет. Өтінішпен қоса олар медициналық тексерістен өту керек шығар? Жоқ, ол бала сол мектептің оқушысы болған екен, ол мейірбикеде ол баланың барлық карточкасы, барлық формадағы жаңағы прививка салынған қағаздарын бәрі бар. Соны қарайтта, егер созылмалы ауру болса, ол бала кезекші сыныпқа алынбайды. Жақсы, енді мектепке дейінгі мекемеге келсек, балабақшалар қалада қазір қандай режиммен жұмыс істеп жатыр енді? Осы уақытқа дейін бірде жабылды, бірде ашылды, кезекші топ деді. Бертін келе қайтадан жабылды. Алматы қаласының бас санитарлық дәрігері, мемлекеттік санитарлық дәрігерінің жаңағы 1-ші маусымдағы, 2020 жылғы 1-ші маусымдағы нөмірі 33-ші қаулысына сәйкес, осы 1-ші маусымдан бастап барлық мектепке дейінгі ұйымдар, барлық мектепке дейінгі ұйымдар осы кезекші топ форматында жұмыс жасап жатыр. Бүгінгі таңда кезекші топ 3034 балабақшада ашылған, жекеменшік және мемлекеттік балабақшада 3034 топ ашылған. Онда 37344 бала қазір барып жүр ол балабақшаларға. Ол жерде барлық балабақшалар сол санитарлық талаптарға сәйкес жұмыс жасап жатыр. Енді бұл жаңағы барып жүрген балдардың 37344 бала, ол әрине барлық мектепке дейінгі тәрбиемен білім берумен қамтылған балалардың әрине 58 ғана пайызын құрайды. Қаулыға сәйкес 15 баладан артық топқа алуға болмайды.
Бұл жерде де жаңандай санитарлық талаптар сақталған. Иә, сақталған. 3 сағат сайын олар жаңағы барлық мына марштық перене баспалдақтың марштары, барлық жаңағы тұтқалар, барлық терезенің алдындағы барлық жерлер дезинфекциялық неде өндеуден өтеді. Өте қатан сақталған, араға шық сақталған, күніне 2 рет мейірбике олардың балалардың температурасын, дене қызуын өлшеп тұрады, өте қатан сақталған. Енді осы санитарлы талаптарға қарамастан, балаларын кезекші топқа бергісі келетіндер көп пе ата-аналар? Көп, өте көп, иә. Оларға түсіндірме жұмыстарын жасайсыз ба? Иә, оларға түсіндірме жұмыстарын жасаймыз. Кейбір ата-аналар түсініп алып кетіп жатады балаларын, солардың орны босаған жағдайда жаңағы барғысы келген ата-аналардың өтініші негізінде олардың балалары қабылданады. Ол жерден кезекші топқа өткізетіндердің көбісі жаңағы қызметтегі адамдар. Иә, қызметтегі жұмыс істейтін, тастайтын жері жоқ. Негізінен олар енді жас семьялар, балаларын үйде атасы жоқ, әжесі жоқ, тастайтын жері жоқ, солардың баласын қабылдап жатырмыз. Балабақшаларда енді жаңа жылдық ертеңгілік шаралар, мерекелік кештер ұйымдастырыла ма осы жылы? Мен түсінемін, бала үшін жаңа жыл деген мереке, өзімізде бала болдық қой, ол керемет мереке, ғажайып бір жақсы мереке. Бірақ енді қазіргі қаладағы эпидемиологиялық жағдайға байланысты, осы жаңағы қашықтан оқу форматына көшуіне байланысты, бұл мерекелер, кештер таң ертеңгілік мерекелердің бәрі өткізуге тыйым салынады. Оған бас дәрігердің, бас санитарлық дәрігердің де қаулысы бар. Осы жақында біз жаңағы балалардың қорғау комитеті жаңағы ғылым және министрлігінің балаларды қорғау комитетінен хат келіп түсті. Онда да көрсетілген жаңа жылдық барлық мерекелерді өткізуге тыйым салынады деген. Яғни кезекші топтардың өзінде де болмайды? Жоқ, кезекші топтардың, өйткені олар бір-бірімен араласуға болмайды ғой. Егер тәрбиеші білімі жақсы, сондай керемет тәжірибелі болса, әрине ол сол өзінің класта, группада сынып сағаты ретінде ойлаймын өткізеді деп. Яғни әр топ өзі? Жоқ, олар мереке енді ондай жаңағы шыршаны айналу, аяз ата келу деген жоқ. Мен тәрбие сағаты ретінде атап өтсе болады. Ол енді ол тәрбиешінің тәжірибесіне байланысты. Так тыйым салынады. Тыйым салынады, да. Ал енді осы тәрбиешілер мен бүлдіршіндер арасында коронавирус жұқтырғандар бар ма бізде? Қанша? Өкінішке орай, әрине, өкінішке орай деп айту керек. Осы мынау қараша менен желтоқсан айында, осы 2 айдың көлемінде бізде 16 балабақшада 19 бала ауырды. Оның жаңағы 8-і біздің 7 мемлекеттік балабақшада болса, 9 жекеменшік балабақшада 11 бала ауырды. Ол топтар сол кезде сразу карантинге жабылды, білесіздер, ол не бойынша, схема бойынша ол топ жабылады, сестің өкілдері келіп өз жерге обработка етеді. Но көбінесе олардың балаларға ата-аналарынан. Мамалары жұмыста жұқтырған. Жақсы, рахмет, қазір онда қысқаша ғана жарнамаға үзілеміз. Содан кейін қадірлі көрермендер, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Айсұлу Амангелдіқызы, қалада, балабақшаларда орын тапшылығы бар екені белгілі. Осы күні қанша бала кезекте тұр Алматыда? Енді бүгінгі таңда Алматы қаласында, егер 1 жастан 6 жасқа шейін жас аралығын алатын болсақ, 45700 бала кезекте тұр. Ал егер 3 жастан 6 жасқа дейін аралықты алатын болсақ, балалардың бұл кезекте 21 мыңға жуық балалар кезекте тұр. Ол енді 45700 баланың бәрі кезекте тұрған балалардың ішінде, әрине, олар
жекеменчик балабақшаға барып жүрген балалар бар. Өйткені олар жаңағы мемлекеттік тапсырыс жоқ балабақшаларға барып жүрген балалар. Олар кезегіміз келгенше деп сол жекеменчик балабақшаға барып жүреді. Бірақ ол мемлекеттік балабақшаға барғысы келеді ғой, сондықтан ол очередьте тұра береді. Сондықтан ол 45 мыңның бәрі деп айтуға болмайды. Одан 6 мыңнан астамы сол жекеменчик балабақшаға барып жүрген балалар. Өздерінің кезегін мемлекеттік балабақша күтіп жүрген балдар бар. Сонан кейін барып жаңағы шағын орталықтарға барып жүрген балдар бар ғой. Толық күн емес, күнді қамтымайтын шағын орталықта барып жүрген балалар бар. Сонан кейін басқа қалаға кетіп қалған балалар бар. Ну, бізде кезекте тұрған ол кезектегі балалардың саны өмірі өзгеріп тұрады. Ну, орын жетпеушілік бар. Енді жыл басынан бері қанша балабақша жаңадан ашылды? Келесі жылға жоспарыңыз? 20-шы жылы осы 5 балабақша ашу жоспарланған болатын мемлекеттік. Соның 4-еуі бүгін таңда ашылды. Ол біреуі Алатау ауданындағы 120 орындық балабақша, 84-ші. Сол жаңағы Алмалы ауданындағы 120 орындық жаңа балабақша ашылды, 188-ші. Сонан кейін 280 орындық Түрксіб ауданында, Жасқанат ықшам ауданында бір балабақша ашылды. Сосын тағы бір балабақша Бостандық ауданында, әрине ол BI Group-тың жаңағы жекеменшік инвестордың көмегіменен 150 орындық бір балабақша берілді. 5-ші ашылу керек болған балабақша қазір 21-ші жылға 22-ші жылға қалдырылды. Ол анау 21-ші мектептің жаңағы территориясына салынып жатқан балабақша 21-ші жылы ол ашылады. Одан басқа қазіргі кезде 3 балабақшаның құрылысы жүріп жатыр. Түрксіб ауданында, Жасқанат ықшам ауданында, Наурызбай ауданында 2 үлкен жаңағы 520 орынға арналған сол 3 балабақшаның қазір несі соғылып жатыр да, соғылып жатыр. Олар 22-ші жылы беріледі 520 орынға арналған. Осы 21-ші жылдан бастап, 21-ші жылдан 25-ші жылға дейін осы 5 жылдықта біз тағы да 15 балабақша салуымыз керек. 400-ге таман жеке меншік балабақша ашуымыз керек, жағдайларды жасауымыз керек. Өйткені мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев 2020 жылғы 1-ші қыркүйектегі Қазақстан халқына жаңағы жаңа жағдайда Қазақстан іс-әрекет кезеңі атты жолдауына сәйкес біз 2025 жылға дейін жаңағы 6 жасқа дейін балдарды мектепке дейінгі тәрбиемен оқытумен 100% қамтамасыз етуіміз қажет. Ол тапсырма, ол орындалу керек. Сондықтан осындай мектеп жаңағы мемлекеттік балабақшалар салыну керек. Жаңағы жекеменшік балабақшалар мемлекеттік балабақша салу ғана мәселен шешпейді ғой. Жаңағы жекеменшік балабақшалар ашылу керек. Сонымен 2025 жылы біз 100% қамтуымыз керек. Жақсы. Ал енді мына сұрақ WhatsApp-қа келген екен. Балабақшаға ақшаларын беріп тастаған. Енді алдын ала өткізген ата-аналарға қаражаттары толығымен қайтарыла ма бармаған күндеріне? Әрине, ол егер ол мемлекеттік тапсырыста жұмыс жасайтын жекеменшік балабақша болса, ол енді баланың жаңағы ол баруы ол үкімет арқылы төленеді. Ол жерде тек қана тамаққа ғана ата-ана ақша 18900 төлейді. Егер ол бала бармаған болса, өтініш жазады, жаңағы меңгерушіге барып, балабақша меңгерушіне барып өтініш жазады да, егер өтініштің негізінде ақша қайтарылмаса, онда білім басқармасына бізге хабарласуға болады, онда біз білімсе дейсіз. Білім басқармасына хабарласады демекші, енді бізге сұрақтар да көптеп келіп жатыр, қазір эфирдің аяқталуына 2 минут уақыт қалған екен. Жалпы осындай мектепке байланысты, балабақшаға байланысты сұрақтар болса, түсінбеген сұрақтар болса, қайда хабарласу керек? Сол Алматы қаласының білім басқармасының сайтында 9 нөмір бар. Ол әр ауданның жаңағы кезекші нөмірлері, ол 24 сағат жұмыс жасап тұрады, басқарманың нөмірі. Соған хабарласып, кез келген сұрақты, кез келген мәселені айтуға болады. Қазір білесіз ғой, мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша біз естуші, слышащие государство, мемлекет біз. Яғни оны тек қана оны естіп қана қоймай, оған реагировать надо. Ол мәселені тек қана естіп қоймай, оны шешу керек.
шешу керек. Сондықтан кез келген сұрақ атанадан келген, кез келген өтініш қаралат, шешілет деп ойлайм. Енді жаңағы сіз айтқан нөмірлер тәулік бойы жұмыс істейді, иә? Да, олар тәулік бойы жұмыс істейді, иә. 9 нөмір бар. Әр аудандық бөлім бөлішінің басшысының нелері көрсетілген, ұялы телефондары көрсетілген, и басқарманың тоже ұялы телефоны көрсетілген. Кез келген уақытта сол телефондармен байланысуға шығуға болады. Жақсы, енді Айсұлу Амангелдіқызы, бізге берілген уақыт аяқталған екен, енді 30 минуттың қалай өтіп кеткенін де білмей қалдық. Бізге келіп түскен сұрақтар да көп. WhatsApp-қа біз енді оны өзіңізге тапсырамыз. Алдағы уақытта жауабын табат деген сенімдеміз. Қадірлі көрермендер, естеріңізге салып өтейін, бізде қонақта болған Алматы қаласы білім басқарма басшысының орынбасары Айсұлу Ботаева болатын. Құрметті көрермендер, аурудың беті қайтқанша, кез келген сала түрі, түрлі тәсілмен амалдауға тура келеді. Сондықтан сәл шыдамдылық танытып, сабырлық сақтаған абзал. Көпшілік жерде маска тағып, ара қашықтықты ұстанып жүріңіздер. Эфирде аман саулықта дидарласқанша.